Kullu men aleyha fen Kur'an'da men Өледі екен басқа жан бір Allah'dan. İsrafil sürülüp келер тағы көрдім бәрі тіріліп шығар заман. 50 000 жыл тұрғанда көр ұшақта сүрген кезде содан соң арасатқа. Жалаң аяқ, жалаң бас, ала соқты адам ұлын есталып сынар жаман. Басты сауал жандағы тазалығың, екінші есеп намазың қаза жүгің. Халал харам жайынан жазалығым менмен қалмас жүрегім мұңалмаған. Мақшар қайдар жүргізіп, екшеу көкке көтерерсің шарасыз өкшеңдеп бе. Бозақ отын көрсетер тексермекке сақтай көр деп бет бұрып тұрар да адам. 120 000 сап болып тұрады үмбет, періштелер қоршайды шырақ үрлеп. Айналмафар үндеуі сынағың боп қашар жері жоқтығын ұғарды адам. Айырылыңдар бүгінде бүн шығады руза намаз сол күнгі нұр шырағы. Ақыл таппай пәнсіздер тұншығады, тіл байланып ішінен тынарды адам. Я Алла, я Алла, я Алла, я Алла, Алла. Адам ата алдына сонда қалар, қолдай көр деп жүздерін сорғамалы. Шоғырады жүрегін қолға далып, Ибраһимге барайық ер мүбәрәк. Адам ата Халилден сұрар көмек, шапағат қыл тезірек бұларға деп. Ол да айтады пенде сол сұрар не деп, Мұса жаққа барайық ер мүбәрәк. Дидарыңды көрем деп өкініштен содан бері ұяттың отын ішкен. Мұхаммедке барайық өтінішпен барар сонда Расулға бар жұрағат. Бер Мұхаммед дер Мұса тез ақ көмек, жоғалуда үмбетің дозаққа кеп. Мұхаммедті бұрады со жаққа бет, Мұса бірге құтқармақ елді азаптан. Арш астында тәжілап зар еңірер. Я Қадир, я Ғафур деп және келер. Хақтан сонда үн келер, жан езілер, көтер басты Хабибім дер жаратқан. Дәргейіңе алып кел үмбетімді, кешірейін көрсетіп құрметімді. Жәннатыма кіргізем миллетіңді деген хақтың даусынан дәме кірер. Ғұламалар сөзінде шыра жанар тәңір тағы сол жерде сынақ алар. Жазаламау бұзықты күнә болар, кеше көр деп Мұхаммед зар еңірер. Бәсі бірме бұзық пен ғұламаның, жәннатыма кіргізсем сірә бәрін. Аударайын өзіңе күнәларын десе тәңір Расул мәз болады. Мұса менен Расул жүр деп бері пай кешті деп күнәһар үмметтері. Шат болмастар жәннатқа дүрмектерін жұпар аңқып бар ғалам жаз болады. Құл Қожа Ахмет мұңайтты қияметтен бұл хикмет сөздеме қиял еткен. Оны ұлы кітаптар зиял еткен, қанша дұға қылсаң да аз болады. Аллахумма салли аля Мухаммад. محمد الذي تراب الأقدام على العرش مثل ماء عنبر، وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.